Жаңадан ашылған пошта бөлімшесінде енді халыққа қажетті байланыс және төлемдер қызметі көрсетілетін болады. Бұл үшін жаңа бөлімше заманауи технологиялық құрал-жабдықтармен қамтылып, бірыңғай электрондық кезек жүйесі бойынша халыққа қызмет көрсететін болады. Қазпошта акционерлік қоғам басқармасының төрағасы Бағдат Батырбекұлы арнайы жаңа бөлімшесінің жұмысымен танысып, халыққа тиімді жағын түсіндірді. Терминалмен соткаға не қоясыз, ақша төлейсіз, сол сияқты. Бірақ сәлемдеме ана алып кету үшін. Ешкімге ешкіммен жолықпай, ешкіммен сөйлеспей мына жерге келіп, мына жерден басасында кедесің нөмірін. Ал екінші жаңадан ашылған Қазпошта бөлімшесі Қазығұрт ауданына қарасты өндіріс елді мекенінде бой көтерді. Бұл мекеменің қызметі жергілікті халық үшін аса қажет еді. Өйткені ауылдағы ағайын байланыс қызметі немесе зейнетақы алу үшін алысқа сабылатын еді. Солардың бірі Төле Ағабек. Бейнеттің зейнетін көріп жатқан қария енді алысқа сабылмай-ақ өз тұрғылықты жерінен қажетті қызметке қол жеткізетін болды. Бұл енді өте тиімді. Берді 10 мыңнан астам халық бар тұрватын орталығында. Соның бары бір жерден жаңағы зейнетақы, айлық, барлық жағдайдың бәрін, пособия деген жәрдемақылардың бәрін сол бір жерден алушы еді. Оның бәрі жаңа жерде үлгерместен бір поштадан алуға жаңағы қиыншылық болып жатыр еді. Айта кетейік, бір жылдың ішінде оңтүстікте 20 жаңа Қазпошта бөлімшесі ашылған. Олардың басым бөлігі шалғайдағы ауылдарда. Жауапты басшылар қызметтің сапасын арттыру үшін, әрі күту уақытын жою үшін автоматтандырылған жүйені іске қосып, ғаламторлық байланысты арттырмақ. Ол мынау ауылдық шалғайдық жерлерде орналасқан елді мекендерді қой. Сол елді мекендерде бұрын пошталық тораптар болған жоқ. Қазір сол жерге пошта тораптарын ашып, халыққа ыңғайлы игілікке жаңа қызмет көрсететін қылып жасап жатырмыз. Осылайша алыстағы ағайынға байланыс қызметі жақындатылды. Жаңа жылдың енді басталғанын ескерсек, шенеуніктер әлі де жаңа Қазпошта бөлімшелері ашылатындығын айтады. Лаура Нақпыз, Амантай Өлбев, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.